Екінші рет алаяқтарға 700 мың теңгеге алданам. Бір күні сіңлім хабарласады, осындай Tesla Media деген компания бар, соған ақша салып, тек қана лайк басып отырғаныңа ақша аласың деді. Енді сіңлім өзі табысқа жеткен соң, сол жерде мен де бір табысқа жетсін деген ниетпен айтқан болатын. Іште күмәндансам да сол компанияға тіркелемін. Оның өзі 3 күн дегенде әрең тіркелемін ғой. Жүйеден шығарып тастай береді. Соның өзі маған сигнал, ол саған қажет емес деген сияқты айтып жатса да, мен қоймай соған 3 күнде тіркеліп, өзімнің 300 мың теңгемді соған салам. Күнде лайк басам, ақша түсіп жатыр. Бұл не деген батпан құйрық деп жеңіл ақшаға қызығып, тағы да өзімнің 700 мың теңгемді сол компанияға салам. Көп ұзамай ол компания жабылады, үштікпейлі жоқ. Қаншама сол жердегі адамдар қарыз алып, кредит алып, миллиондап ақша салған ғой. Біреулер айқайлап жатыр, біреулері сотқа беріп жатыр. Еш нәрсе істеген жоқ. Бұның мышлениемен де жұмыс жасағым келмеді. Бірінші ретте өзімнің ішкі состояниемен жұмыс жасадым. Ол синхронизация методы деп аталынады, техника. Соны жасап тұрып, я в шоке, бір инсайт келді. Оны менің өзімнің проработкаға келген адамдардың бәріне беремін, оңай жеңіл. Мен сіздерге де беремін. Егер сіздер 300 лайк басып, 300 достарыңызбен бөлісетін болсаңыздар, жалғасы бар.